Президент Садыр Жапаров малға салық салу демилгесін қолдап ойт. Бұл туралы президенттен администрациясының малыматтық саясат бөлімінің башчысы Дайырбек Орынбеков білдірді. Анын айтымында жоғарғы кеңештің депутаттары демилгелеп жатқан мал жандықтарға салықтың түрін киргизу сунушу қоумду терс пикерлерді жаратууда. Мындай демилгені мамлекеттік биліктен позициясы қатары түшініп алғандардағы жоқ емес. Бұға байланышты президенттің администрациясының малыматтық саясат қызматы білдіруі таратты. Президенттің жарлығыменен өткен 2022 жылдың апрель айында фермерлерге және дейкандарға жеңілдіктер берілген. Анда айыл чырба бағытында пайдаланылған жерлер 3 жылға салықтан бошатылған. Аталған мөніт аяқтағандан кейін жер салығынан бошату мәселесі қайра қаралады. Президент фермерлерге және дейкандарға жеңіл шарттар түзілуші керек деп есептейді. Ошондой эле депутаттардың мал жандықтарға салықтың түрін киргизуу демилгесін қолдап отырғанын маалымдайбыз деп айтылат билдирүүдө.